Бүгін 2021 жылға дейінгі қалалық бюджет нақтыланды. Түрлі митинг, шеру секілді бұқаралық шараларды өткізу орындары да белгілі болды. Осы және басқа да мәселелер қалалық мәслихаттың кезектен тыс 48-ші сессиясында қаралды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев халыққа жолдауында митинг өтетін арнайы орындарды белгілеуді тапсырған болатын. Осыған орай халық қалаулары шерулер ережесі мен регламентін ұсынды. Бүгінгі күні Ақтөбе қаласында бейбіт жиналыстар, митингтер мен пикеттер өткізуге белгіленген 5 орын бар. Олар Ғазиз Ажбанов атындағы Ақтөбе облыстық филармония алдындағы алаң, Ақтөбе облыстық Алақай Қуыршақ театры алдындағы саябақ, Қарасай Батыр көшесі бойындағы саябақ, Әуе қалашық ауданындағы авиатор паркі, Сазды селолық округіндегі Сазды қалалық мәдениет үйі алдындағы алаң. Келер жылы да қазына қаржысының көп бөлігі құрылыс жұмыстарына бөлінеді. Нұр Ақтөбе номер 4-ші шағын ауданындағы 9 қабатты номер 23 тұрғын үй құрылысына 48 млн 454 мың теңге, Ақтөбе қаласы Нұр Ақтөбе номер 4-ші ықшам ауданындағы 900 орындыққа арналған орта мектеп құрылысын аяқтауға 150 млн теңге, Шелесай ауылындағы 600 орындыққа арналған орта мектеп құрылысына 450 млн теңге, Рауан тұрғын үй алабындағы 300 орындық орта мектеп құрылысына 428 млн 534 мың теңге. Сонымен қатар 2 миллиард теңген астам қаржы жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламаларға бөлінді. Оның 1,5 миллиард теңгесі атаулы әлеуметтік көмекке бағытталған. Бұл қаржының жартысы аз қамтылған және көп балалы отбасыларға грант ретінде беріледі. Жұмысшы кадрларды да қысқа курстарда оқыту жоспарланған. Гүлнара Жолжанова, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.